Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіз. Мен сіздерге бүгін жаяу жүрудің пайдасы туралы айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыз. Жаяу жүрудің пайдасы туралы айтатын боламын. Ең бірінші, адам күніне кем дегенде 10 минут жаяу жүрсе, ол адам ағзасына өте пайдалы. Адамның психологиялық, физикалық денсаулығына жақсартуға осы 10 минут артып жетіп артылады. Ең бірінші, адамның сезім күйі жақсарады. Таза ауада серуендеу миға өте пайдалы. Содан психика жақсы әсер етеді. Күніне 10 минут жаяу жүрген адамның памяты, жады жақсарып, зейіні күшейеді, сабырлы күйде болады және өзіне сенімділігі артатын болады. Адамның өмірі ұзарады. Ғалымдар зерттеу бойынша күніне 10 минут жаяу жүруді әдетке айналдырған адамның өмірі 15%-ға ұзарады екен. Сонымен қатар қан айналымы жақсарады. Мұны енді айтпаса да түсінікті. Күні бойы отырып жұмыс істейтін адам үшін жүру өте пайдалы. Жылдам жаяу жүру арқылы қан айналымын қайта күшейтіп, жүрек ауруларын алдын алуға болады. Жаяу жүрген кезде адамның барынша жылдамырақ жүру керек. Сонда сіз артық салмақтан арыла аласыз. Онда жүрістің калория жұмсалымы жүгірумен бірдей. Күнде тым болмағанда 20 минут, 30 минут жаяу жүруді әдетке айналдырсаңыз, 2-3 айда арықтауыңызға болады. Сонымен қатар жаяу жүру мидың ойлау қабілетін жақсартады. Таза ауада, табиғатта серуендеу адамды миын жақсартуға көптеген пайдалы келтіретін зерттеген адамдар. Сондықтан емтиханның алдында таза ауада серуендеп жүрдің пайдасы зор. Адамның памяты жақсарып, өмірге деген андай құлшынысы артатын болады. Сіз күніне қанша уақыт жаяу жүресіз? Өз ойыңызды жаза кетіңіз. Егер канал ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз.